Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынған әлеуметтік бастамалары халықтың әл-ауқатын көшілгері жақсартады. Бұл Еуропалық қайта құру және даму банкының президенті Сума Чакрабартидің пікірі. Қазақстанға әрі инвестиция салып жатқан компания басшысы отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету және жоғары білім қолжетімділігі мен сапасын арттыру сияқты жаңа мүмкіндіктер әлеуметтік саладағы келелі мәселелерді шешетіндігіне сенімді. Чакрабарти сондай-ақ бұл бастамалардан кейін жақын арада Қазақстанда құрылыс ауқымы кеңейіп, инвестиция тартуға үлкен мүмкіндіктер туы мүмкін деп отыр. Бұл өте маңызды бастамалар. Баспана отбасы үшін болсын, жеке адам үшін болсын негізгі қажеттілік саналады. Бұл сондай-ақ жалпы нарықтың дамуына көмектеседі. Меніңше президент Назарбаевтың бұл мәлімдемесі өте уақытылы жасалған. Жоғарғы білімнің қол жетімділігі мен сапасын арттыруда өте маңызды. Мемлекетті одан әрі дамыту үшін және бұл процесті жеделдету мақсатында сапалы білімге ерекше назар аудару керек.